Қайырлы кеш, құрметті өнер сүйер қауым, жыр сүйер қауым. Бүгін бізде әдеттегідей жырау шай. Ақтөбе облыстық халық шығармашылық орталығы және де Әділбек Сариннің жетекшілігімен өнер көрсететін Ер Едіге жыр мектебінің оқушылары Сарқыт мейрамханасында. Сіздер үшін арнайы жыр жырлайтын Бақыт Арыстанғалиева. Бүгін мен жырау шайда Марабайдың нұсқауындағы Қобыланды батыр жырынан үзінді орындадым. Орындаған үзіндімнің жалпы мазмұнына келер болсақ, Қобыланды батырдың Қазанның қырлы және сырлы қаласына шауып сол елді басып алуы жайлы болады. Айдың ақты кет, асыпта бұрды жөнелді, қарсы елген қабақтан қарғыпта өтіп жөнелді, сеңгір тауларды секіре басып жөнелді. Ол төбе мен бұл төбе, бауырышы бар көл төбе, онан дағы жол жекті, қамысының қазы көл, қоғалының қолды көл, шегендінің желді көл, шағалалы шалғар көл, қамысының қозды көл, қомырақ отан қос көлден, айналасы бес көлден, жалғызда жауып жол жекті, құдырдың қара өрінен, бесінде өтті деңінен, барлы барлы бары тау. Басы бейі қарлы тау, хан жайлаған қара тау, бей жайлаған ала тау, оннан да өтіп жол шекті, қанбай құнбай қасынан, шем темірдің басынан, қалбағайды шөлдерден, қасқалдақты белдерден, жалғызда өтіп жол шекті, астындағы бұрылат, шауат күнде күргіреп, жаңбырдай тері сіркіреп, құбылып ойнап жер басы, алдыңғыдан арқылсын, сынықта сүйемкен басы, жалғаса ұшқан қоңыр қас, тозаңынан адасы, асқар төбе биледі, бір шауып бір желеді, құбылып ойнап жер басы, алдыңғыдан арқылсын, бір шауып бір желеді, қобылып ойнап жер басып, төңделеніп келеді, садақтың бауы сартылдап, масатыдан шалбардың салақ ұлаш балағы, алтын тізерме көмкерген, жел соққандай шалпылдап, белеңнен асты былқылдап, тозаңы шықты бұрқылдап, аттың жолы қазылды, ұмтылғанда қысылып, 500 құлаш жазылды, бурыл көкке секірді, омырауда терек көпірді, шаба-шаба шатылды, табаны тиіп ұшқан тас, қызыл басқылдың оғындай, аспанда көкке атылды, қақыядай көрмеді,